Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – күзгі уақыт, ауыл күзі. Бүгінгі сабақта өлең, нақыл сөз, әңгіменің жанрлық ерекшеліктерін анықтайсыңдар. Балалар, бүгінгі сабағымызды жұмбақ жасырудан бастағым келіп отыр. Өрік, алма, жидек, жүзім піседі. Қауын қарбыз, қияр сәбіз дүкендерге түседі. Астық пісіп, орақ түсіп, қырман дәңге толады. Бөбектерім айтыңдаршы, бұл қай кезде болады? Жұмбақтың жауабын ойланып көрейік. Жарайсыңдар, балалар. Жұмбақтың жауабы күз мезгілі екен. Олай болса, Міржақып Дулатовтың күз шығармасымен танысайық. Мәтінді менімен бірге мәнерлеп оқыңдар. Міне, күз келді. Анда-санда таңертең салқын болып қояды. Аспанда бұлттар қаптап, сіркіреп, жаңбырда жауып тұр. Маса, шыбын, құрт-құмырсқа жоқ болып кетті. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Қарлығаштар көптен көрінбеді. Аспанда тырналар да тізіліп ұшып барады. Ағаштың жапырақтары сарғайып түсіп, шөптер де қурап қалған. Егіншілер астығын жинап алыпты. Олай болса, балалар, мәтіннің авторымен танысайық. Міржақып Дулатов, ақын, жазушы, Қостанай облысы, Жангелдин ауданында туған. 1909 жылы «Оян қазақ» атты өлеңдер жинағы жарық көрді. Мәтінге сүйеніп, мына сызбаны толтырып көрейікші. Күзгі жаңбыр, жәндіктер, құстар, ағаш, күзгі еңбек. Олай болса, күзгі жаңбыр. Күз келді. Аспанда бұлттар қаптап, сіркіреп, жаңбыр жауды. Жәндіктер. Маса, шыбын, құрт-құмырсқа жоқ болып кетті. Құстар. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Қарлығаштар көрінбеді. Тырналар да тізіліп ұшты. Ағаш. Ағаштардың жапырақтары сарғайып түсіп, шөптер де қурады. Күзгі еңбек. Егіншілер астығын жинады. Жарайсыңдар, балалар. Күз – табиғаттың ең тамаша жыл мезгілдерінің бірі. Бұл мезгілде құстар жылы жаққа ұшып, жиі-жиі жаңбыр жауады. Найзағай ойнайды. Диқандар егінін жинап, қыс қамына кіріседі. Күз – берекенің, молшылықтың, байлықтың мезгілі. Олай болса, балалар, Әли мен Аяның әнін тыңдап көрейік. Бейне материалға назар аударамыз. Балалар, Әли мен Аяның әні сендерге ұнады деген ойдамын. Олай болса, Тайыр Жароковтың «Ауыл күзі» өлеңімен танысайық. Өлеңді мәнерлеп, ырғақпен менімен бірге оқиымыз. Көтеріле аспандай, көкте сұрша бұлт көшіп, жерге інжу шашқандай, күміс моншақ шық түсіп, қайың терек басынан сарғылт тартып жапырақ, жерге түсіп шашылған жел үрсе тек қалтырап. Бұтақты бүге балбырап, көз тартады көріңіз. Алма піскен албырап, маужырап барқыт қоңыр күз. Беті қызыл алмадай, балалары ойнаған, анасындай аймалай, мектеп тұр қол бұлғаған. Майға бөгіп мамырлап, мал қаптаған даланы, қызған еңбек дабылдап, қырманның тегі салабы. Кемедей кешіп комбайын, алтын дария егінді. Сүзіп жүр маржан бидайын, күзіміз неткен көңілді. Тайыр Жароков. Олай болса, өлеңнің авторымен танысайық. Тайыр Жароков. Ақын, аудармашы. Батыс Қазақстан облысы, Жәнібек ауданы, Жетібай ауылында туған. Балаларға арналған «Күн тілғатты», «Теңіз баласы» және тағы басқа жыр жинақтары бар. Тапсырмаға назар аударайық.
Өлеңдегі көркем сөздерді теріп жазып, эпитет теңеу екен ажыратайық. Кемедей кешіп. Балалар, қалай ойлайсындар? Эпитет немесе теңеу? Дұрыс айтасындар, теңеу екен. Інжу шашқандай. Теңеу. Күміс моншақ. Эпитет. Қызыл алмадай. Теңеу екен. Олай болса, теңеу де бейнелі сөзге жатады. Оның эпитеттен айырмашылығы бар. Теңеу көбіне дай дей, тай тей жұрнақтары, немесе бейне, тәрізді, сияқты деген сөздер арқылы жасалады екен. Ауыл қызының кереметін сипаттап көрейік. Сұрша бұлты, сарғылт тартқан жапырағы, мал қаптаған даласы, маужыраған барқыт қоңыр күзі, алтын дария егінді кемедей кешкен комбайны. Мінекей балалар, күз кереметі деген осы. Сендерді өз беттеріңмен күз табиғатын суреттей алады деген ойдамын. Күзгеле қатал қысқа дайындалған өсімдіктер мен жапырақтар арасында зат алмасу тоқтайды. Қорек өсімдіктің діңіне жиналады. Осылайша жапырақтар жаздағы жарқын жасыл түсінен айырылады. Әйтсе де, бұл кезеңде жапырақтар қызғылт, сары, қанық түстерге еніп, жер бетіне басқаша әдемілік сыйлайды. Айналадағы сұлу көрініске қарап, тек ғашық болуға болар дейсіз. Енді осы көз сүйсінер әсем түстердің тылсымын талдайық. Бұл құбылыс сырын алдымен ғылым тілімен түсіндіріп көрсек. Өсімдіктегі жасыл түс беретін бұл осындағы хлорофилл пигменті. Бұл пигмент уақыт өте келе бұзылады. Бірақ жарықтың мөлшерінің азаюына байланысты бұларда регенерация жүрмейді, яғни қайта жаңару келмейді, өйткені жарықтың мөлшері аз. Сондықтан бұл процесті біртіндеп жаңағы хлорофилл дәндері, пигменттері, каротиноидтар ауыста бастайды. Бәрімізде хлорофилл пигмент сөздерін ортасының биологиясында естігенбіз, бірақ бұл заттардың айналаға осынша әдемілік сыйлайтынын ескермеген болармыз. Жаз мезгілінде өсімдік жапырақтарының жасыл болуына осы хлорофилл ықпал жасайды. Хлорофилл сөзінің мағынасы грек тілінен аударғанда хлорос жасыл, филон жапырақ, яғни жасыл жапырақ дегенді білдіреді. Ал күз келгенде күн сәулесі азаюына байланысты хлорофилл бұзылады да орнына басқа заттар түзіледі. Жаздан екінші жартыдан бастап күн қысқара бастайды ғой. Мен осы кезге дейін хлорофилл пигменттер басым болады. Ал жаздың екінші жартысынан бастап күн қалай қысқара бастайды, сол кезде мынау жапырақтағы хлорофилл дәндерінің саны азаяды да, бұлардың орнын каротиноидтар басады. Жағы сарғыш, қызғылт сары, қызғылт пигменттер басады. Мінекі сөйтіп осы біртіндеп осылай пигменттер жағы басқа түс береді өсімдіктерге. Сара және қызыл жапырақтар жерге түскеннен кейін де түсін біраз апта бойы сақтай алады. Әйтсе де уақыт өте келе пигменттер ыдырайды. Ал өсімдіктер болса бойындағы қыстан ауысқан қорын көктем келе жаңа жасыл жапырақтар пайда болу үшін жұмсайды. Олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта өлең, нақыл сөз, әңгіменің жанрлық ерекшеліктерін анықтадыңдар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы бөлшекті оқу, жазу және салыстыру. Бүгінгі сабақта сендер бөлшектерді оқып, жазып, салыстырасыңдар және теңдеулерді шығарып есептейсіңдер. Математика ғылымдардың жарық жұлдызы. Әр жұлдыздың жарқырауы үшін бүтінге бөлшекпен жететін ой мен еңбек үйлесімі аса қажет. Олай болса, бүгін сабағымызды бөлшек ұғымымен жалғастырамыз. Олай болса, бірлесе отырып, бірінші тапсырманы орындайық. Балалар, фигуралардың боялған және боялмаған бөліктерін бөлшек түрінде жазайық. Бірінші дөңгелек неше бөлікке бөлінген?
дұрыс айтасындар, екі бірдей бөлікке бөлінген. Неше бөлігі боялған? Дұрыс. Олай болса, өлшек түрінде жазып көрейік. Боялған бөліктері екіден бір бөлігі. Екінші дөңгелекке назар аударайық. Неше бөлікке бөлінген? Дұрыс. Үш бірдей бөлікке бөлінген. Неше бөлігі боялған? Дұрыс. Ендеше бөлшек түрінде жазайық. Үштен екі бөлігі боялған. Бірінші дөңгелектің неше бөлігі боялмаған балалар? Дұрыс. Боялмаған бөліктері екіден бір бөлігі. Ал екінші дөңгелектің неше бөлігі боялмаған? Дұрыс айтасыңдар. Үштен бір бөлігі боялмаған. Жақсы балалар, келесі дөңгелектерге назар аударайық. Балалар, бірінші дөңгелек неше бөлікке бөлінген? Дұрыс айтасындар, бірінші дөңгелек 5 бөлікке бөлінген. Неше бөлігі боялған? Дұрыс, бірінші дөңгелектің боялған бөліктері 5-те 4. Ендеше екінші дөңгелекке назар аударайық. Екінші дөңгелек неше бірдей бөліктерге бөлінген? Дұрыс, 6 бөлікке бөлінген. Ал неше бөлігі боялған? Дұрыс, оны бөлшек түрінде 6-да 4 деп жазамыз. Бірінші дөңгелекте боялмаған бөліктерін анықтайық. Неше бөлігі боялмаған? Дұрыс, бір бөлігі боялмаған. Олай болса, боялмаған бөліктері 5-тен 1 болады. Балалар, екінші дөңгелектің неше бөлігі боялмаған? Дұрыс айтасындар, 6-да 2 бөлігі боялмаған. Жақсы балалар, олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Жарты жылдың айлар санын көрсететін бөлшекті және жылдың бір мезгілін айлар санын көрсететін бөлшекті жазыңдар. Ал балалар, күнтізбеге назар аударайық. Жарты жылдың айлар санын көрсететін бөлшекті қалай жазуға болады? Дұрыс айтасыңдар. Жарты жылдың айлар санын көрсететін бөлшек 12-де 6 болады. Ал жылдың бір мезгілін айлар санын көрсететін бөлшекті қалай жазсақ болады? Дұрыс. Жылдың бір мезгілін айлар санын көрсететін бөлшек 12-де 3. Жақсы балалар, келесі тапсырманы орындайық. Балалар, дәптерлеріңе тапсырманы жазып, өз беттеріңше бөлшектерді салыстырып көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. 13-тен 7 бөлшегі 13-тен 5 бөлшегінен артық. 15-тен 7 бөлшегі 15-тен 13 бөлшегінен кем. 9-дан 7 бөлшегі 9-дан 5 бөлшегінен артық. 15-тен 11 бөлшегі 15-тен 8 бөлшегінен артық. Жақсы балалар, жас болсаңдар, келесі тапсырманы орындайық. Әжей Бөкебайды бір апта бойы әр күні бірдей ұзындықта тоқиды. Егер бүгін сәрсенбі, бейсенбі, сенбі болса, онда ол Бөкебайдың қанша бөлігін тоқығанын көрсететін бөлшекті жазыңдар. Ол әлі қанша бөлігін тоқиды? Балалар, қанеке ойланып көрекші. Дұрыс, сәрсенбі күні 7-ден 3 бөлігін тоқиды, ал әлі тоқитын 7-ден 4 бөлігі бар екен. Бейсенбі күні 7-ден 4 бөлігін тоқиды, ал әлі тоқитын 7-ден 3 бөлігі бар. Сенбі күні 7-ден 6 бөлігін тоқиды, ал әлі тоқитын 7-ден 1 бөлігі бар екен. Жақсы балалар, олай болса, келесі тапсырманы орындайық. Сандарды өсу ретімен орналастырсаңдар, қазіргі бөлшекті жазу түрін алғаш қолданған ғалымды білесіңдер. Бұл Леонардо
кім екен балалар, бөлшектерді өсу ретімен жазу арқылы тауып көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. Бұл ғалым Леонардо Пизанский екен. Жарайсындар балалар, олай болса келесі тапсырмаға назар аударайық. Өрнектерді баған түрінде жазып, мәнін есептеп тексеріңдер. Балалар, дәптерлеріңе өз беттеріңше орындаңдар. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. Мың санынан 479 сан азайтсақ, айырманың мәні 521-ге тең болады. Балалар, азайтуды қосумен тексереміз. Айырманың мәніне азайтқышты қоссақ, азайғыш шығады. Яғни 521 мен 479 сандарының қосындысының мәні 1000-ға тең. Келесі өрнекті тексерейік. 372-ге 569-ды қоссақ, қосындының мәні 941-ге тең болады. Қосуды азайтумен тексереміз. Қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтсақ, бірінші қосылғыш шығады. Яғни 941-ден 569-ды азайтқанда өрнектің мәні 372-ге тең болады. Жақсы балалар, келесі тапсырманы орындайық. Балалар, берілген өрнектерді дәптерлеріне жазып, өз беттеріңше өрнектегі амалдардың орындалу ретін сақтай отырып, мәнін тауып есептеңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. 6 мен 4-тің көбейтіндісінің мәнін 50-ден азайтсақ, өрнектің мәні 26-ға тең болады. 24 пен 4-тің бөліндісінің мәніне 12-ні қоссақ, өрнектің мәні 18-ге тең болады. 54 пен 6-ның бөліндісін 100-ден азайтып, оған 310-ді қоссақ, өрнектің мәні 401-ге тең болады. 27 мен 9-дің бөліндісін 135-ке қосып, оған 25-ті қоссақ, өрнектің мәні 163-ке тең болады. 125 пен 100-дің айырмасын мәнін 5-ке бөліп, оған 98-ді қоссақ, өрнектің мәні 103-ке тең болады. 329 пен 320 сандарының айырмасының мәнін 3-ке көбейтіп, 1000-нан азайтсақ, өрнектің мәні 973-ке тең болады. Сонымен сабақты қорытындылайық. Бүгін сендер бөлшектерді оқып, жазып, салыстыруды және теңдеулерді шығарып, есептеуді үйрендіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка! Сегодня на уроке, ребята, вы продолжите учиться понимать и описывать события и героев. Будете высказывать оценочные суждения о прослушанном или прочитанном материале, используя выражение «мне кажется», «я предполагаю». Также вы поработаете над согласованием имен прилагательных и имен существительных. А сейчас, ребята, я предлагаю вам быстро ответить на вопросы. Скажите, какое сегодня число? А какой день недели? А какой день недели был вчера? Какой будет завтра, ребята? На все ли вопросы у вас получилось ответить? Я думаю, да, потому что мы с вами сегодня продолжаем говорить о времени. В современном мире, ребята, время – очень важное понятие.
Ведь мы узнаем об отправлении поездов благодаря времени, о том, когда вылетают самолеты, когда начинается рабочий день или ваша учеба, когда начинаются различные телепередачи. В каждом языке, ребята, есть очень много выражений, характеризующих время. И русский язык не исключение. Догадаетесь ли вы, ребята, о чем эти выражения? Посмотрите внимательно на экран. Как вы думаете, какое выражение здесь зашифровано? Нет времени. Ведь мы часто используем это выражение, так, ребята? Хорошо. Следующее. Как вы думаете, а здесь какая фраза скрыта? Время бежит. Я думаю, многие из вас догадались. Как вы думаете, какое выражение скрыто за этой картинкой? Время летит. И это действительно так. А как мы узнаем время, ребята? Люди, жившие в древние времена, хотели ориентироваться во времени. Однако у них не было часов. Еще в древние времена люди умели ориентироваться во времени и пространстве, по звездам, по солнцу. Вот тогда-то и были изобретены первые солнечные часы. Скажите, ребята, как вы думаете, а какой недостаток был у солнечных часов? Отвечая на этот вопрос, ребята, используйте выражение «я предполагаю», «мне кажется». У меня получился вот такой ответ. Мне кажется, что солнечные часы без солнца время не покажут. Совпали ли наши предположения? Так как у солнечных часов был недостаток, люди изобрели водяные часы. Вода по капельке переливалась из одного сосуда в другой, и по количеству собравшейся воды люди определяли, сколько времени прошло. А теперь вопрос. Какой был недостаток у водяных часов, ребята? При ответе используйте выражение «я предполагаю», «мне кажется». Что у вас получилось? Давайте проверим. Я предполагаю, что в водяные часы нужно все время наливать воду. А у вас какое предположение было? Кроме водяных, ребята, были известны и песочные часы. Я думаю, многие из вас их видели. Как вы думаете, ребята, какой недостаток был у песочных часов? Не забудьте в ответах использовать выражение «я предполагаю», «мне кажется». У меня получился вот такой ответ. «Мне кажется, что песочные часы надо часто переворачивать». То есть они были не совсем точны. А у вас какое получилось предположение? В любом случае, ребята, вы молодцы. Посмотрите, сколько, оказывается, разных часов было придумано людьми. А какими часами сейчас пользуются люди? Я предлагаю вам прочитать текст. Но вначале, ребята, проведем небольшую словарную работу, ведь в этом тексте встречаются незнакомые вам слова. Например, «почтенные». Что это значит, ребята? Это значит «уважаемые», «старые». «Надменные» – это значит «гордые». «Грозные» – это «строгие часы». «Чеканят», ребята. Это выражение используют тогда, когда хотят сказать, что идут четко и правильно. Например, «караульные» чеканят шаг. А сейчас, ребята, давайте прочтем стихотворение. Часы бывают разные. Есть детские, есть важные.
Будильники пузатые, настенные, глазастые, карманные почтенные, наручные надменные, настольные серьезные и башенные грозные. Бегут часы по кругу, и все им нипочем. Шаги, часы, минуты чеканят день за днем. Вот такое замечательное стихотворение, которое описывает разные часы. Скажите, ребята, а как можно назвать это стихотворение? Я придумала такое название. А какое получилось у вас? Разные часы. А сейчас, ребята, задание такое. Найдите в этом тексте прилагательные слова-признаки, которые описывают характер часов. Посмотрите внимательно на текст. Проверьте, ребята, что у вас получилось. Почтенные, надменные, серьезные, грозные. Именно эти прилагательные описывают характер часов. Ребята, слово «часы» не имеет формы единственного числа. То есть «часы» – это слово всегда употребляется во множественном числе. И это вам нужно запомнить. Поэтому все прилагательные, которые используются с этим словом, тоже будут во множественном числе. Посмотрите, вот в этом стихотворении мы это наглядно видим. Все эти прилагательные, так же, как и слово «часы», используются во множественном числе. Посмотрите внимательно на экран, ребята. Здесь вы видите совершенно разные часы. Как вы думаете, чем они могут отличаться? А отличаться они могут цветом, формой, своим механизмом. Ведь бывают электронные часы, песочные, механические. А сейчас, ребята, следующее задание. Вам нужно составить предложение, используя слова-помощники. Это признаки прилагательные. Круглые, квадратные, большие, маленькие, тяжелые, легкие. Помочь при составлении предложения вам могут картинки. Будьте внимательны. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Я составила вот такое предложение. На стене висят круглые, большие, тяжелые часы. А у вас какое получилось? Хорошо, следующее задание. Посмотрите внимательно на картинку и составьте предложение. Давайте посмотрим. У меня вышло вот такое предложение. На руке папа носит квадратные, легкие, маленькие часы. Совпали ли наши предложения, ребята? Даже если нет, вы все равно молодцы. Сегодня на уроке, ребята, вы узнали очень много нового и интересного о часах. Вы узнали, что слово «часы» всегда употребляется только во множественном числе. Подбирали прилагательные к этому слову, читали разные тексты, отвечали на вопросы. Вы замечательно поработали, ребята. А на сегодня наш урок подошел к концу. До встречи на следующем уроке.